Ана жүрегі баласының жанын сезет дейді. Бірақ мен өз қызымның жүрегінде қандай дауыл соғып жатқанын мүлде байқамаппын. Ол күн сайын күліп жүрді. Мағаған бәр жақсы дейтін. Асымды әзірлеп беретін. Құшағыма келіп, маңдайымнан сүйетін. Ал мен сол күлгінің артында үнсіз қоштасу жатқанын қайдан білейін. Бір күні қызым аяқ астынан өзгеріп кетті. Телефонын сирек көтеретін болды. Игі де бұрынғыдай асықпайтын. Көзіндегі от біртіндеп сөніп бара жатты. Мен мұның бәрін уақытша көңіл-күй шығар деп ойладым. Сөйтсем, ол мені уайымдамасын деп, өміріндегі ең ауыр сынақты жалғыз көтеріп жүрген екен. Мен шындықты білген сәтте жан дүнием қақ айырылды. Бірақ сол кезде бәрін түзетуге кеш еді. Қызымның неге үндемегенін, менің қандай қателік жібергенімді, және бір ананың өмір бойы кешіре алмаған өкінішін бүгін соңына дейін тыңдасаңыз ғана білесіз. Мен қызымды кішкентайынан ешкімге қия алмай өсірдім. Әкесі ерте қайтқан соң, оған әрі әке, әрі ана болуға тырыстым. Бар тапқанымды соның оқуына, киіміне, болашағына жұмсадым. Өзім жаңа киім алмасам да, қызымның ешкімнен кем болмағанын қаладым. Қызым да мені ешқашан жерге қаратқан емес. Ақылды болды, инабатты болды. Үлкеннің алдын кесіп өтпейтін, дауысын көтеріп сөйлегенін ешкім естімеген. Ауылдың үлкендері, осындай қыз тәрбиелеген ана бақытты ғой деп мақтайтын. Сол сөздерді естіген сайын жүрегім елжіреп, өзімді ең бақытты ана сезінетінмін. Бірақ адамның бақыты бір-ақ күнде төңкеріліп кететінін мен ол кезде қайдан білейін. Соңғы кездері қызым өзгере бастады. Бұрын жұмыстан келгенінде есіктің алдында күтіп алатын, ал енді бөлмесіне кіріп кетеді. Тамақты да бұрынғыдай тәбетпен ішпейтін болды. Кейде терезеге ұзақ қарап отырып қалатын. Қызым, бірдеңе болды ма десем, күлімсіреп, жоқ мама, бәр жақсы, дей салатын. Мен де сеніп қалатынмын. Өйткені ана жүрегі баласының өтірік айтатынына сенгісі келмейді екен. Бірақ дәл сол күндері менің қызым маған айтылмаған бір шындықпен жалғыз өзі арпалысып жүрген еді. Қызымның өзгергенін көріп жүрсем де, өзімді жұбатып қоя салдым. Жас қой, сабақтан шаршайтын шығар. Уақыт өте бәрі қалпына келеді деп ойладым. Бірақ күн өткен сайын ол менен алыстай берді. Бұрын әр кеш сайын қасында отырып шай ішетін, енді дастархан басында ұзақ отырмайтын болды. Телефонына біреу хабарласса, сыртқа шығып сөйлесетін. Кейде әлдекімді күткендей, терезеден қайта-қайта сыртқа қарайтын. Бір күні таңертең жұмысқа кетіп бара жатып, қызым, кешке ертерек келемін, бірге серуендеп қайтайықшы дедім. Ол маған баяу ғана қарап, жарайды мама деді. Бірақ сол сөзді айтқанда, көзінде бұрын соңды көрмеген мұң бар еді. Кешке қуанып үйге асығып келдім. Дастархан жайып, сүйікті тағамын әзірледім. Бірақ қызым, басым ауырып тұр, демалайыншы деп, бөлермесіне кіріп кетті. Мен мазаламадым. Кейде үнсіздікте адамның көмек сұраған айқайы болатынын. Мен тым кеш түсіндім. Сол түні қызымның өмірінде бәрін өзгертетін шешім қабылданғанын мен мүлде білмедім. Ертеңіне таңертең ерте оянып кеттім. Әдетімше ас үйге кіріп шай қойдым. Қызым әлі ұйықтап жатқан шығар деп ойладым. Бірақ оның бөлмесінің есігі сәл ғана ашық тұр екен. Ақырын қарап едім. Төсегі жиналған. Бөлменің іші тап-таза. Өзі жоқ. Ерте жұмысқа кеткен шығар деп өзімді жұбаттым. Бірақ жүрегім әлденені сезгендей мазасызданып тұрды. Телефон соқтым. Қоңырау ұзақ шырылдап барып өшті. Қайта хабарластым. Тағы жауап жоқ. Сол күні жұмыста да көңілім орнықпады. Әр 5-10 минут сайын телефоныма қарап қоям. Бір хабарлама келер, бір қоңырау шалынар. Бірақ үнсіздік. Кешке қарай қызым өз үйге келді. Жүзі бозарып кеткен. Көзінің асты көгерген. Бірақ мені көргенде әдеттегідей күлімсіреуге тырысты. Мама, уайымдамаңызшы, мен жақсым деді. Сол бір ауыз сөзге тағы да сеніп қалдым. Оның жымиысының ар жағында жанын жегідей жеген қорқыныш тұрғанын байқамадым. Егер сол күні қызымды құшақтап, қызым, маған бәрін айтшы деп қайта-қайта сұрағанда, мүмкін кейін өзімді өмір бойы кінәламас едім. Бірақ мен үндемедім. Ал қызымның үнсіздігі күннен күнге ауырлап бара жатқан еді. Сол күннен кейін қызым тіпті өзгеріп кетті. Бұрын үйдің іші оның күлкісіне толып тұратын,
Енді ол күлетін болса да, сол күлкінің жылуы сезілмейтін. Кейде маған ұзақ қарап отырып қалатын. Мен «Не болды қызын?» деп сұрасам, ол басын шайқап «Ештеңе, сіз тек аман болыңызшы» дейтін. Сол сөздің астарында қанша мұң жатқанын мен кейін ғана түсіндім. Бір күні кешке оның бөлмесінің шамы таң атқанша сөнбеді. Есігін қағып «Ұйықтамадың ба?» дедім. «Ұйқым келмей тұр» деген әлсіз дауысы ғана естілді. Есікті ашып кіргім келді, бірақ ересек қыздың өз кеңістігі болу керек деп ойлап, кері бұрылдым. Сол бір шешімімді кейін мың мәрте есіме алдым. Өйткені дәл сол түні қызым жалғыз өзі өміріндегі ең ауыр күресті бастан өткеріп жатқан еді. Ал мен бір қабырғаға ар жағында тұрып, оның үнсіз жанайғайын ести алмадым. Келесі күні болған бір оқиға менің бүкіл өмірімді екіге бөліп жіберетінін ол кезде әлі білмейтінмін. Келесі күні таңертең қызым үйден ерте шығып кетті. Мен оны есікке дейін шығарып салдым. Ол аяқ киімін киіп жатып, бір сәт маған үнсіз қарап қалды. Сосын кенет келіп, мені қатты құшақтады. Әдетте олай етпейтін. «Не болды қызым?» дедім күліп. Ол басын иығыма қойып, «Ештеңе, сізді қатты жақсы көрем» деді. Сол сөзді бұрында талай айтқан, бірақ бұл жолы оның даусында бір түрлі мұң бар еді. Мен оны жай ғана көңіл күйі шығар деп қабылдадым. Қызым сыртқа шығып кеткен соң, ұзақ уақыт терезеден соңынан қарап тұрдым. Ішімде түсініксіз бір алаң пайда болды. Бірақ ешқандай жамандық ойлағым келмеді. Күн бойы жұмыстан қолым босамады. Түске таман қызыма хабарластым. Телефоны өшірулі. Қуаты таусылған шығар деп қоя салдым. Бірнеше сағаттан кейін тағы қоңырау шалдым. Тағы да байланыс жоқ. Сол сәтте жүрегім бұрын соңды болмағандай қысылып кетті. Әлі де өзімді сабырға шақырып, «Кешке келеді, бәрі жақсы болады» деп жұбаттым. Бірақ дәл сол уақытта қызымның өмірінде қайтар жол жоқ шешім қабылданып жатқанын мен әлі білмейтін едім. Кеш батып кетті. Сағат тілі бірінен соң бірі сырғып жатты. Ал қызымнан әлі хабар жоқ. Үйдің іші бұрын соңды мұншалықты тыныш болмаған шығар. Әр көлік тоқтаған сайын қызым келді ме екен деп есікке қарай жүгіретінмін. Бірақ тағы да үмітім үзілетін. Ақыры шыдай алмай, оның құрбыларына хабарласа бастадым. Бірі «Бүгін мүлде көрмедім» деді. Екіншісі «Бірнеше күннен бері өзі де ешкіммен араласпай кетті» деп жауап берді. Сол сәтте аяқ астынан белгісіз нөмірден қоңырау түсті. Жүрегім атқақтап кетті. Телефонды дірілдеген қолыммен көтердім. Ар жақтан сабырлы ер адамның дауысы естілді. «Сіз Айсұлудың анасысыз ба?» Денем мұздап сала берді. «Иә, не болды? Қызым қайда?» дедім жанұшыра. Бірақ ол бірден жауап бермеді. Аз ғана үнсіздіктен кейін «Сізге тез арада келуіміз керек» деді. Мен қайта-қайта «Не болды? Қызым аман ба?» деп сұрай бердім. Бірақ нақты жауап ала алмадым. Сол сәттен бастап жүрегім бір сұмдықты сезді. Ал мен естуге қорыққан шындыққа нәбәрі бірнеше минут қалған еді. Үстіме не елгенімді де білмей үйден атып шықтым. Жол бойы бір ғана дұға қайталай бердім. «Я Алла, қызымды аман ете көр». Жүрегім кеудеме сыймай соғып бара жатты. Көрсетілген мекенжайға жеткенімде есік алдында бірнеше адам үнсіз тұр екен. Ешкімнің жүзіне қарай алмадым. Аяғым дірілдеп ішке кірдім. Сол жерде мені қарсы алған әйел баяу ғана «Сізді күтіп отырмыз» деді. Менің бар ойым бір-ақ нәрсе еді. «Қызым қайда? Ол аман ба?» Әйел ауыр күрсінді. Сосын «Қызымыз тірі. Бірақ оның жағдайын сіз білуіміз керек» деді. Сол сәтте ғана терең тыныс алдым. Бірақ қуанышым ұзаққа созылмады. Өйткені бірнеше минуттан кейін естіген сөздер жүрегімді тас-талқан етті. Қызым бірнеше ай бойы ауыр дертпен жалғыз күресіп жүрген екен. Ең қорқыныштысы, ол бұл туралы ешкімге, тіпті маған да айтпаған. Мен ана бола тұра, қызымның күн сайын әлсіреп бара жатқанын көріп жүріп, оның жанайғайын оқи алмаппын. Сол сәтте өзімді кешіре алмадым. Ал қызының неге бәрін жасырғанын естігенде, жүрегім мүлде шыдап тұра алмады. Дәрігердің әрбір сөзі жүрегіме пышақ болып қадалды. «Қызыңыз бірнеше ай бұрын тексеруден өткен. Сол кезде диагноз қойылған» деді. Мен аң-таң болып, «Онда неге маған ешкім айтпады?»
деп дауысым дірілдеп сұрадым. Дәрігер үнсіз ғана басын изеді. Өзі өтінді. Анам онсыз да көп қиындық көрді. Мен ойлап тағы қиналмасын деді. Сол сәтте көзімнен жас парлап кетті. Демек, қызым күн сайын қорқынышпен өмір сүріп жүріп, мені ғана қорғауды ойлаған екен. Мен оның мұңын байқамадым, ал ол менің күлгенімді көру үшін өз қайғысын ішіне көміп келген. Дәрігер емнің ұзақ болатынын, бірақ уақытты өткізіп алғандарын да жасырмады. Бұл сөзді естігенде тізем бүгіліп кетті. Өзімді өмірімде алғаш рет соншалық дәрменсіз сезіндім. Сол кезде палата есігі баяу ашылды. Қызым маған қарап, әлсіз ғана жымиды. «Мама, келдіңіз бе?» деді. Мен оның қолынан ұстап, көз жасымды тия алмадым. Ал қызым әлі де мені жұбатуға тырысып, «Жыламаңызшы, мен жақсымын», деді. Бірақ ана жүрегі бәрін сезеді екен. Мен сол сәтте қызымның жақсым деген сөзі шындық емес екенін түсіндім. Мен қызымның жанынан бір сәтке де кеткен жоқпын. Күндізде, түнде де қасында отырдым. Қолынан ұстап алып, «Қызым, неге маған айтпадым? Неге жалғыз көтердім осының бәрін?» деп қайта-қайта сұрай бердім. Ол көзін төмен түсіріп, ұзақ үнсіз отырды. Сосын жай ғана, «Сіздің шаршаған жүзіңізді күнде көрдім, мама», деді. Мен үнсіз тыңдап қалдым. «Сіз мен үшін қаншама еңбек еттіңіз, өз арманыңыздан да бас тарттыңыз. Егер мен ауырғанымды айтсам, сіз өзіңізді кінәлайтыныңызды білдім». Дауысы дірілдей бастады. «Мен сіздің тағы жылағаныңызды көргім келмеді». Сол сөздерден кейін менің жүрегім езіліп кетті. Өзімді мықты анам деп ойлаппын, ал шын мәнінде қызым мені қорғап жүрген екен. Ол өз азабын үнсіз көтерді, ал мен оның үнсіздігін бәрі жақсы деп қабылдадым. Сол күні дәрігер тағы бір тексерудің қорытындысын алып келді. Ол қағазға бір сәт қарап тұрды да терең күрсінді. Сол күрсінгеннің өзін көргенде жүрегім суып кетті. Өйткені дәл сол сәтте айтылған жаңалық біздің өмірімізді тағы бір рет төңкеріп жіберді. Дәрігер бізді жеке кабинетіне шақырды. Оның жүзінен жақсы жаңалық күтудің өзі қиын еді. Мен қызымның қолын қыса ұстап отырдым. Дәрігер бір сәт үнсіз қалды да, «Ауру асқынып кеткен, бірақ біз соңына дейін күресеміз», деді. Сол сөзден кейін айналамдағының бәрі көмескіленіп кеткендей болды. Мен тек қызымның жүзіне қарадым, ал ол керісінше маған жымиып отыр. «Мама, жыламаңызшы, менің қасында күліп жүріңізші», деді. Сол кезде мен шыдай алмадым. Оны құшақтап алып, еңіреп жыладым. «Кешір мені, қызым. Сенің жан дүниеңдегі ауырлықты сезе алмадым». Қызым менің көз жасымды сүртіп, «Сіз кінәлі емессіз, мен өзім айтпадым», деді. Бірақ ана жүрегі өзін қалай ақтасын? Мен күн сайын оның көз алдында әлсіреп бара жатқанын көріп отырдым. Соған қарамастан, қызымның бір ғана арманы болды. Ол маған қарап, «Мама, егер мен бір күні болмайға қалсам», деп сөзін бастады. Мен оның аузын қолыммен жауып, «Ондай сөзді айтпа», деп жібердім. Бірақ қызымның жанарындағы мұң, оның бұл сөзді бекер айтпағанын аңғартып тұр еді. Мен қызымның әлгі сөзін естігеннен кейін, бір сәтке де мойымауға өзіме серт бердім. Күн сайын дәрігерлерден үміт іздедім. Ең мықты мамандарға бардым. Таныстардан көмек сұрадым. Тіпті бұрын танымайтын адамдар да біз үшін дұға жасап жатқанын естігенде көзіме жас келетін. Ал қызым бәрібір мені жұбатуды тоқтатпады. Бір күні ол қолын ұстап, «Мама, менің бір ғана өтінішім бар», деді. Мен бірден, «Ме қаласаң да орындайым, қызым», дедім. Ол әлсіз ғана күлімсіреп, «Егер мен жазылып кетсем, сіз енді өзіңіз үшін де өмір сүріңізші», деді. Мен үнсіз қалдым. Өйткені өмір бойы өзінде емес, балаларымды бірінші орынға қойып келдім. Қызым соны сезген екен. «Сіз күлімдегенде ғана мен өзімді бақытты сезінетінмін», деді. Сол сөзден кейін мен оның алдында жыламауға тырыстым. Күліп сөйлейтін болдым. Үмітімді үзбедім. Бірақ тағдырдың бізге дайындаған соңғы сынағы әлі алда тұрған еді. Ертеңіне таңертең дәрігер палатама кіргенде, оның жүзінен бәрін түсініп қойдым. Дәрігердің жүзіндегі мұңды көрген сәтте-ақ жүрегім бір жамандықты сезді. Ол жаныма келіп, «Біз қолдан келгеннің бәрін жасадық», деді. Ар жағын естігім келмеді. Жүгіріп палатаға кірдім. Қызым көзін ашып жатыр екен. Мені көргенде
әлсіз ғана жымиды. Мен қасына тізерлеп отырып, қолынан қатты ұстадым. «Қызым, мен осындамын. Енді ешқайда кетпеймін», дедім, көз жасымды тыя алмай. Ол маған ұзақ қарап тұрды. Сосын сыбырлағандай ғана: «Мама, өзімізді ешқашан кінәламамызшы», деді. Мен басымды шайқап: «Жоқ, кінәлі менмін. Сенің жүрегіңдегі ауырлықты сезе алмадым», деп жыладым. Қызым соңғы рет қолымды қысып: «Сіз менің ең жақсы анам болдыңыз», деді. Сол сөз өмірімдегі ең ауыр әрі ең қымбат сөз болып қалды. Бірнеше секундтан кейін оның қолы баяу босап кетті. Сол күні мен қызымнан айырылдым. Бүгін сол оқиғадан бері бірнеше жыл өтті. Адамдар маған: «Ең үлкен өкінішіңіз не?» деп жиі сұрайды. Менің жауабым біреу ғана: баланың үнсіздігі бәрі жақсы деген сөз емес. Кейде ең қатты айқай дыбыссыз болады. Егер жақынымыз соңғы кезде өзгеріп, көп үндемейтін болса, оны жай ғана мінезі өзгерген деп қабылдамаңыз. Жанына отырып, қолынан ұстап, «Сен шынымен жақсысың ба?» деп қайта-қайта сұраңыз. Өйткені кейде дәл сол бір сұрақ бір адамның тағдырын өзгертіп жіберуі мүмкін. Ешбір ана менің жүрегімдегі өкінішті сезінбесін.